Ал Шымкентте оқушылардың мектепке қатынауы қиындап тұр. Жол-жоқ елді мекенде қоғамдық көліктердің жүрмеуі салдарынан шәкірттер бірнеше шақырымдарды жаяу кезуге мәжбүр. Оқу жылының басында осы күрделі мәселені көтеріп, талай шенеуніктің табалдырығын тоздырған тұрғындар нәтиже шықпаған соң редакциямыздан көмек сұрап отыр. Міне қараңыз, осындай зілменде сумканы 2 километрге балашаға көтеріп, төменге түседі автобусға. Балашағадан обал емес па, ертең жамғыр жауса уже бұған бір пакет тағы аяқ киімдері қосылады. Ауыр сөмкесін арқалаған солтүстік саяжайдағы шәкірттер 2,5 шақырымды шаңдатып, шағын аудан сыртындағы тас жолға жаяу шығады. Тек осы жерден ғана автобусқа мініп, алыстағы мектептеріне әрең жетеді екен. Бұғанасы қатпаған бүлдіршіндердің күнделікті көрген күні осы дейді ашынған ата-аналар. Қолынан келгендер такси жалдап отыр. Мектеп оқушыларды тасымалдайтын ешқандай көлік жоқ. Шалғайдағы мектепке жету үшін балалар ауыр жүк көліктер жүретін тас жолдан өту керек. Оған тек жаяу жүргіншілер жолағы сызылғаны болмаса, бұл маңайда тіпті аялдама да жоқ. Қауіпсіздік үшін қосымша белгілерде орнатылмақты. Осыдан бір жыл бұрын өтіп жатқан машина автобустың арқасынан адам шығып қалып, байқаусызда адам қағылып кетті, мысалы үшін өмір қауіпсіздігі. Ал қазір мысалы үшін жас балалар қалай өтеді, мысалы үшін? Ал жауаптылар бұл аумақта бүгін ертең көлік жүре қоймайды дейді. Саяжай арқылы жолдың құрылысы жүргізілуде. Әл Фараби көшесінің жалғасы деп көрсетілген. Сол көшенің құрылысы аяқталғанда қосымша қоғамдық көлік жүргізілуі жоспарланды. Мамандар құрылыстың қашан аяқталарын да дөп басып айта алмай отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Виталий Зайнтинов, Информбюро, Шымкент.